культурный алқашпын мен ма түшпейсің ей сен түсінбейсің әпке Я түсінбеймін түшпейсің Апкесей. Армысыдар құрметті достар сіздермен бірге мен әдеттегіде әлдар боламын бүгін бізде психологиялық портрет кейіпкеріміздің есімі дана тик токтағы атышулы кейіпкер жалпы мен дананы Томар, гугуша секілді ханата секілді тағы да басқа да кейіпкерлермен байланыстырып қарайтын боламын себебі олардың ортақ ұқсастықтары көп мысалы дана Томар, гугуша қандай байланыс бар дейтін болсаңыздар бұл бізде бала кезіндегі арманның орындалмауы яғни олар әнші актер немесе басқа да телевизияның осы халықтың алдында жүретін жарқын жұлдыз болуды армандаған адамдар яғни армандар орындалмағаннан кейін оның барлығын қазіргі мынау интернеттің көмегімен оның ішінде токтың арқасында жүзеге асырып жатыр олардың әрекеттерінен олардың сөздерінен тіпті көзқарасынан ақ мұның барлығын моментально түсінуге болады жалпы данаға біз қандай мінездеме береміз мен қазір оның суретін қарайын интернеттен Өзі! роза айттынбеме гуглдан тауып алдым жалпы данаға бір қарасақ суықтық байқалады да шамалы суықтық байқалады бірақ мұның артында оның ә, защитасы тұрған сияқты защитная реакция дейді ғой оның мынау сөйлегені ә, боқтағаны оның барлығының артында естественно как обычно защита тұрады защитная реакция деген әрсе тұрады арманшыл ер мінезділік байқалады және ә, өзінің десін жібергісі келмейді түсінесіздер ғой өзінің шекарасына ешкімді кіргізгісі келмейді егер өзінің шекарасына біреудің кіргенін нагло араласқанын сезінсе ол сразу гаф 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 деп арсы ететін адам түсінесіздер ғой да бұның енді конечно жаман жағы жоқ себебі біреудің өміріне араласаң біреудің жеке аймағына кірсең естественно осторожно там злая собака деген секілді Әр қарай бауырмашылдық бар жанашырлық бар жалпы мейірімді қыз бірақ сіздерге айтайын бірақ көзіндегі мұңға қарасақ жаңа арманы орындалмаған және үлкен бір өкпе бар яғни дананың қарағазандай өкпесі бар бәлкім бұл сүйген жігітіне қосылмаға қосыла болуы мүмкін арманның орындалмағаны болуы мүмкін немесе ата анасына деген өкпе бауырларына деген өкпе болуы мүмкін оны мен нақты айта алмаймын себебі мен емеспін бірақ қара өкпе прямо сезіліп тұр Әр қарай достар мен дананың ата анасын білмеймін бірақ дананың қазіргі іс қарап отырсам кезінде оған әй дейтін әже қой дейтін қожа болмағаны көрініп тұр және бауырларының арасында дана сондай еркін өскен даже тіпті бетімен кеткен деп айтума да болады кішкентай кезінде бірақ олай айтуға менің қақым жоқ шығар достар ескерте кетейін бұл видеода айтатын менің барлық сөздерім ойларым ол менің фантазиямның жемісі мен бұны ешкімге навязывать етпеймін бұл бір шындық факт демеймін мұның барлығы менің фантазиямның женісі. кеттік әрі қарай жалғастырамыз ә әсіресе шешесімен дана жақсы араласпайтыны байқалады себебі үлкен бір конфликт болған болуы мүмкін бәлкім анасы данаға кішкентай кезінен бастап қысым жасады ма отырса опақ тұрса сопақ деді ма болмаса сүйген жігітіне қоспады әйтеуір сондай бір салқындық байқалады Әр қарай достар бауырларын айттым бауырлары бауырларының арасында дана сондай бір еркін андай өжеттеу болған сияқты ешкімді тыңдамайды түсінесіздер ғой міне араласатын ортасына келсек бала кезінде байқалады сондай еркін сондай өз сияқты қыз жігіттермен бірақ көбінесе жігіттермен араласқан сияқты себебі бойында бір нәзіктік ондай байқалмайды дананың бойында нәзіктік байқалмайды тіпті мен андай еркек шоралау өскен қыз деп айта аламын тіпті ә, еркектің жұмысын жасаған болуы да мүмкін ауыр жұмыстар жасаған болуы мүмкін жалпы балалық шағынан сондай бір ауыр кезеңнің болғанын көруге болады бәлкім балалық шағында ә, барлығы жақсы болса қазір арманына жетер ме кім білсін е? мүмкін мінезі басқаша болар ма еді жалпы табиғатында а, сондай мейірімділік бар дананың оны жоққа шығара алмаймыз оны тіпті халық та байқап отыр егер дананың сондай бетінен сідігі шашыраған арам бір андай жексұрын болса совсем халық қарамас еді ғой қаншама адам білесіздер да халық жайдан жай қарамайды адамдарды харизмасы бар сондай бір тартымдылығы бар әлбетте әттең әттең оның барлығын арақ құртып кетті кеттік достар күйеуі данаға жалпы мықты еркек қажет Аш салақанда жұмса жұдырғында ұстайтын ау, полицейский ма заңгер ма әйтеуір сондай бір мықты еркек қажет оның кеуі сондай болу керек ал қазіргі кеуі мырзағали ол өте жақсы адам жұмсақ адам сондай сондай адам секілді көрінеді маған әлбетте оны дана тыңдамайды оны сіздер де байқап жүрген шығарсыздар деп ойлаймын ол сразу көрініп тұр кеттік неліктен дана тиктокқа келді әлбетте жаңа видеоның басында айтқандай балалық шағындағы арман орындаудың бірден бір мүмкіндігі бұл тик ток әлеуметтік желісі басындағы контенттерін көрсеңіздер сондай биязы жақсы позитивті дана болды әрі неге бұзылып кетті Тик-ток оның таныстарының өрісін ауқымын кеңейтті араларында жақсы адам да болды жаман адам да болды адасқандар да болды қуып кеткендер де болды соның ішінде дана көбінесе мынау теріс жолдағы демей қояйын сондай негативті адамдардың ортасына кіріп кеткені байқалып тұр олар әлбетте дананы өзіне тартты қызықтырды араққа қызықтырды басқаға қызықтырды гулять етуге қызықтырды қызықтырды әйтеуір осының нәтижесінде дана деген кейіпкер тиктоктағы жүз сексен градусқа өзгеріп сала берді яғни ол сол өзінің қалауын өзінің эгосын тия бұл өте байқалып тұр әрі қарай достар мен халява деп белгілеп қойдым ешкімге де құпия емес дананың эфиріне кірсеңіздер ашықтан ашық халықтан ақша жинап отырады халықтан ақша не үшін жинайды бухлоға гулянкаға басқа да нәрселеріне керек нәрсенің барлығын әйтеуір халықтан жинайды не үшін халық оған ақша салады себебі оларға қызық оның аудиториясы қандай адам олар үшін жасыратыны жоқ ә, мұндай персонаждар олар үшін бір шут сияқты ғой мынау комедия жанрына келесі нәрсені мен халява деп да белгілеп қойдым ешкімге секрет емес дананың эфиріне кірсеңіздер бухлосына темекісіне басқа да нәрсесінің барлығына әйтеуір халық ақша жинап беріп жатады не себепті халық ақша салады себебі олар дананы жасырмай қояйын как шут ретінде клоун ретінде қабылдайды оған қарап олар самоутверждаться етеді міне ішіп жатыр да мен қазір отырмын нормально отырмын шайымды ішіп бала шағаммен үйімде сап сау отырмын ал мына дана ниже плинтуса ішетін ішіп шегіп қыдыратын жерінде қыдырып масқара болып жатыр деп ол соған ақшасын сала береді аянышпен де қолдаумен де салатындар бар бірақ көбінесе 80-70 пайызы өз өзінің самооценкасын көтеріп вот на ее фоне хотят самоутверждаться оның барлығы ә, түптеп келгенде ақиқат нәрсе Әр қарай достар әлбетте халява это мощная сила халяваға кірген адам өзінше жұмыс істегісі келмейді ол ақшаның оңай түрі ғой ақша келіп жатыр халық каспині жіберіп жатыр кім жұмыс істегісі келеді әлбетте ешкім сондықтан да вот халяваның ішіне кіргені ол айдан анық нәрсе әр қарай достар конфликт арақ мысалы дананың араласатын ортасын қараңыздар Жақсыларда да бар жамандар да бар бірақ көбінесе мынау теріс жолда жүргендер арам жолда жүргендер көп байқалады оларға дана неліктен ерді себебі ол ішіндегі барлық депрессиясын барлық мұңын арақшып шығарады түсінесіз ба әйелдің алкоголизмге берілуі ол емделмейтін нәрсе вот женский алкоголизм емделмейді естеріңізде болсын 99 тоғыз пайызға мен сіздерге айта аламын себебі ол өте қиын нәрсе себебі етіне сіңіп кетеді арақ ал одан шығу қиынның қиыны аратуро конфликтке де салынатыны бар оның барлығы дананың мынау жүйке жүйесінің бала кезінен бастап зақымданғанын білдіреді данада получается нервный срыв там ә, невроз деген сынды диагноздар ол бала кезінен бастап бар нәрселер біреу қаттай қайласа, біреу шошса ол дереу уже өзінің контролін жоғалтып алады оның барлығын тұрақтандыру үшін ішіндегісін шығару үшін қатты қиналып мұңға берілмес үшін әлбетте дана кейіпкеріміз көбінесе арақтың көмегіне жүгінеді алдағы уақытта түзеліп бұрынғыдай ұйыған отбасы бола ма деген сұрақ туындауы мүмкін мен әлбетте өз ойымды айтайын бірақ көріпкел емеспін өкінішке орай көріп тұрған жоқпын ол үшін мықты мамандар қажет психотерапевт қажет ы мықты невролог қажет себебі ол өте маңызды қазір дананың жүйке қатты зақымданған және өзін көп жағдайда басқара алмайды бұл өте ө, күрделі дүние сондықтан да мен айтарым егер дана мен көріп отырса оны таныстар да көріп отырса ең бірінші психолог емес психотерапевт қажет анықтау керек ненің себебінен ол өкпелі өзде де білмеуі мүмкін да біз көбінесе не үшін өкпелі кімге өкпелі екенімізді білмейміз өткен өміріміздегі нәрселер жабылмауы мүмкін гештальт деген нәрселер оның барлығын сол психотерапевт да бірнеше курс жүргізіп солай анықтап беріп тапсырма беріп солай шығара алады ал одан кейін наркология деген сынды нәрселер міндетті түрде қажет соның барлығын өтсе әлбетте дана бұрынғы қалпына келіп жақсы ана болып жақсы жар болып ыыы ұйыған отбасы бола алайда мұның барлығын жасау үшін мықты жігер керек төзім керек сондай ақ қолдау қажет тек қана дананың өзі бұл қиын жағдайдан шыға алмайды анасынан қолдау бауырынан қолдау балаларынан тіпті де да, кішкентай ә, жарынан қолдау қажет міне олардың қолдауын сезінген кезде ғана дана психотерапевтке жүгінеді неврологқа өзі барады наркологқа барады түсінесіздер ме сол кезде нәтиже болады әлбетте достар мұндай жағдай тек дананың басында емес өкінішке орай көп адамдардың басында кездеседі сондықтан да ә, қайсарлы болайық жігерлі болайық өз өміріміз өз қолымызда алдағы уақытта келесі қызықты кейіпкерлерімізге осындай психологиялық портрет талдау жасайтын боламыз сіздер пікірлер алаңына жазыңыздар кімге психологиялық талдау жасағанды қалайсыздар назарларыңызға рахмет аман сау болыңыздар